сәлеметсіздер ме? Тест центрдің екінші вариантын шығарамыз. Кеттік, бірінші есеміз. Дене қарапайым гармоникалық тербеліс жасайды. Тепе-теңдік қозғалған дененің ығысу мен кинетикалық энергияны арасындағы байланыс. Бұл жерде не сразу еске түседі? Қарапайым гармоникалық тербеліс значит, мынандай бір пружина бар. Пружина бар. Ол пружина неге байланған? Допустим, бір қабырғаға байланып тұр. Ал пружинаға бір зат наветінде ілініп тұр. Бірақ ол зат қайда тұр? Әрине жерде тұр. Ауада ұшып тұрған жоқ. Енді мына затты алады да жылжытады. Допустим, қандай нүктеге? А нүктеге. Мынау менде ортасындағы О деген нүкте болсын. Оң жақтағы ауытқан нүктесі, максимально ауытқан нүктесі ол Б болсын. Осындай бізде үш нүкте болсын. Енді мынау менде басында тұрған жері болғандықтан менің пружинам қандай состояниеда ол жерде? Пружина ол жерде сығылып тұрғанда жоқ, созылып тұрғанда жоқ. Ал егер аға дейін жылжытатын болсам, ол не істейді? Ол сығылады. Сонда сұрақ мынандай. Тепе-теңдіктен қозғалған ығысу мен кинетикалық энергия байланысы қандай? Получается, смотрите, дәл қазір мынау тепе-теңдік нүктесі О деген нүкте. Осы жерден мен ығысу керекпін. Мысал ретінде қайда ығысайық? Мысал ретінде солға қарай ығысайық. Жалпы мына жерде қандай формула десеңіздер, ол бізде кинетикалық энергия, кинетикалық мен потенциалдық энергияның қосындысы, кинетикалық қосасын потенциалдық, ал екеуінің қосындысы нені береді бізге? Так, екеуінің қосындысы нені береді бізге? Ол бізде толық энергияны береді. А толық энергия бізде не істемейді? Бұл жағдайда бізде өзгермейді, константа болады. Енді қараңыздар, мына жақта былай бүйтіп қоршап қояйық. Мына екеуінің арасындағы қатынас қандай? Біреуі артатын болса, біреуі не істейді, біреуі бізде кемейді. Өйткені екеуі қалай пропорционал, екеуі кері пропорционал. Өйткені, типа 5 қосылған 5 тең 10 дейтін болсақ, мына біреуі артатын болса, кинетикалық мысалы 6 болса, потенциалдық қанша болады? 4 болады. Ол жерден түсінуге болады, что екеуі кері пропорционал, біреуі арты, біреуі кемейді. Енді қараңыздар, мына тура ортасында тұрғанда ода созылу бар ма? Дельта x бар ма тура ортасында тұрғанда? Тура ортасында ода дельта x жоқ. Тура ортасында 0. Ал егер жылжитын болса аға қарай, онда не істейді? Дельта x уже 0-ге тең болмайды, солға қарай жылжитын болса аға қарай. Сонда дельта x бізде артып жатыр. Сонда 0 деген шама еді басында. Одан кейін ол арта түсіп отыр. Сонда ол арта түсетін болса, мына жақтағы оның кинетикалық энергиясы не істейді? Наоборот, кемейді. Неге? Өйткені басында 10 мен 0-дің қосындысы 10-ды береді. Сонда бізде ұзару артады, ал кинетикалық энергия кемейді. Қайсы көрсетіп отыр оны? Қайсы оны көрсетіп жатыр? Так, мысалға біріншісі көрсетіп жатыр ма оны? Бізде ұзару артып жатыр. Не секунд сайын артып жатыр. Ұзарулары артып жатыр. Ал оның кинетикалық энергиясы тоже артып жатыр. Сәйкес келмейді. Неге? Өйткені бізде керісінше болу керек қой. Анау артып, кинетикалық энергиясы кемі керек. Мынау да дәл солай артып жатыр. Мынау да артып жатыр. Келмейді. Ол да келмейді, мынау да келмейді. Төртіншісін айтатын болсақ, не істеп жатыр? Мынау бізде артып жатыр, бірақ кинетикалық энергия бізде өзгермейді. Значит, ол да болмайды. Енді екі вариант қалып тұр, 3 пен 5. Мына формуланы до конца ашатын болсақ, қалай ашылады? МВ квадрат бөлінген 2 тең К дельта Х квадрат бөлінген 2. Такс, ендігі мәселе, не мәселе болуы мүмкін? Екеу тура пропорционал дедік, кері пропорционал дедік. Ендігі мәселе, не қалды қараңыздыр? Мына жерде квадраттық өзгеріп отыр да мынау? Мынау квадраттық өзгеріп отыр. А мынау түзу екеуі тура пропорционал. Кері пропорционал. Осы бізге керек болып тұр. Неге? Өйткені мына жақта біз не дедік? Екеуі бір-біріне кері пропорционал. Ал кері пропорция как раз таки осы бесіншісінде көрсетеді. Мына үшіншісінікі бізге сәйкес келмейді. Өйткені не? Өйткені бізге квадраттың өзі керек емес. Мына x квадраттың өзі керек емес. Бізге несі керек? x-тің жай өзі керек. Сонда біз 5 деген жауапты белгілейміз. Сонда жауап бізде А болады. Бар ма сұрақтарыңыз? Сұрақтарыңыз бар болса, сұрасаңыздар болады. Сұрақ жоқ болса, кеттік келесі екінші есеп. Екінші есеп. Тұрақты 1,5 метр секунд үдеуімен, мынау біздің үдеуіміз А. Оның жылдамдығы басында 15 болды, кейін 30 болып кетті. Сұрап жатыр, қанша уақытта соншама өзгеріп кетті дейді. Бұл бізде үдеудің формуласы. Үдеу неге тең? Жылдамдық өзгерісі бөлінген уақыттың өзгерісіне. Ал уақытты табу үшін мен не істеу керекпін? Жылдамдық қаншаға өзгерді? 30-ға өзгерді, қаншадан? 15-тен.
Деу қанша сол кезде? 1,5. Сонда 15-ті 1,5-ға бөлсем, нені табамын? Что оның жылдамдығы 10 секундта өзгеретінін табамын. Сонда жауап менде Е болады. Сұрақтар бар ма? Сұраңыздар. Сұрақ жоқ болса, кеттік келесі үшінші есеп. Көл бетінде ұзындығы 300 метр, толқынның тербеліс периоды 10 секунд болса, оның таралу жылдамдығы қандай? Мына толқын ұзындығы, мына менде периоды бізде жылдамдығын сұрап жатыр. Осы үш әріпті байланыстыратын формула қандай? Лямбда тең жылдамдық көбейтілген период. Ал маған керек оның периоды. Сонда лямбда 300 метрді бөлемін оның жылдамдығына, ай, периодына. Наоборот қой бізге. Период емес, бізге оның жылдамдығы керек, жылдамдық керек. Сонда лямбда 300 бөлемін оның периодына, 10-ға. Сонда жауап 30 метр секунд. Бар ма ондай жауап? Бар. Жауап бізде Б. Келесі есеп. Төртінші есеп. Төртінші есеп. Жылу машина бір циклде жұмыс атқарады. А бізде жұмыс. Тоңазытқыш дегеніміз біріншісі ма, екіншісі ма? Тоңазытқыш дегеніміз Q2. Сұрақ, оның тәгі қандай? Тәгтің бірнеше формулалары бар. Дәл осы жерге келетін қай формула? Екі формула десек болады. Неге? Өйткені қараңыздар. Q1 минус Q2 минус Q2 бөлінген Q1 көбейтілген 100%. Еще жалғасында былай. Мына екеуін бір-бірінен айырмасы, бұл бізде А деген мағынаны береді. Оны Q1-ға бөліп 100-ге көбейтемін. Енді мен есебімде А беріліп тұр. А беріліп тұр. Ал бірақ А-ны қалай табамыз дедік? Екеуін бір-бірінен айырамыз. Сонда нені аламыз? Q1-ден Q2-ні аламыз. Q2 бізде 400, ал жұмыс бізде 100. Сонда бұл жерден нені табамыз? Оның қыздырғышының жылуын табамыз. Қанша болады? 500 джоуль. Енді қайтадан салам. Мына формулаға қайтадан саламын. Қайтадан салған кезде пәк неге тең болады? Жұмыс бізде 100. Қыздырғыш бізде 500. Екі көбейтілген 100%. 100 бен 500 қысқарады. И 100-ді 5-ке бөлсем, қанша болады? 20% болады. Жауап бізде Б. Сұрақ бар ма? Сұрақ. Сұрақ бар ма? Сұраңыздар. У кого-то микрофон включается. Давайте, сұрақтарыңыз бар болса, сұраңыздар. Қай жерде қате кеттік? Вроде бы қате жоқ сияқты. Түсініксіз болды ма? Не істедік? Қыздырғыштан салқындатқышты азайтатын болсақ, бізге жұмыс береді. Келесі бесінші есеп. Изохора дегеніміз не? Хора дегеніміз көлем. Изохора дегеніміз көлем бізде өзгермейді. Негізгі теңдеуі бізде изо деген процестердің теңдеуі ПВ бөлінген Т тең константа. Бұл бізде изопроцесс. Ал бізде изопроцесстің қайсысы изохоралық? Значит, бізде көлем қандай болу керек? Көлем бізде константа болу керек. Көлем бізде константа болатын болса, мына жақта көлемді өшіріп тастайсың. Значит, формула қандай болады? P1 бөлінген T1. P2 бөлінген T2. Жауап бізде D. Сұрақтар бар болса, пожалуйста. Келесі есеп, алтыншы есеп. Бір мольдегі мөлшерінде алынған заттың массасы қандай дейді? Бір мольдегі, значит, бізге зат мөлшері керек. И оның массасы керек. Так, сонда зат мөлшері тең масса бөлінген малярлық масса. Сонда бізде малярлық масса жайында айтып отырған сияқты, иә? Өйткені малярлық масса не екен? Масса бөлінген зат мөлшері. Бір мольдегі масса, ол деген сонда не болды? Оның малярлық массасы болды. Тағыз бар маңдай? Заттың мольдік массасы. Это малярный масса. Жауап бізде С болады. Сұрақтарыңыз бар ма? Сұраңыздар. Сұрақ жоқ болса, кеттік келесі есебіміз. Жетінші есеп. Өте төмен температурада металл кедергінің күрт кеміп, жойылып кетуі. Сабақты айтқан едік. Оның графигін сызып берейік даже. Мына жақта бізде ро еді. Ро. Мына жақта бізде оның температурасы еді Т. Былай басталады. И кері қарай жалғастыратын болсақ, былай-былай келеді Т.
мынау температура -273-ге жетпей, мынау цельсиймен болатын болса, -273-ге жетпей не болып кетеді? Оның кедергісі 0 болып кетеді резко. Осы құбылыстың аты бізде асқын өткізгіштік. Жауап бізде С болады. Бұл неге қатысты? Ол металдарға қатысты. Металдарға қатысты. Сонда металдар температураға қалай пропорционал, оның ішкі кедергілері олар тура пропорционал. Температура бізде артатын болса, кедергісі артады. Температурасы кемитін болса, кедергісі кемейді. Формуласы қандай еді? Даже еске түсірсек, ро тең ро ноль. Сосын не еді? Бір қосылған альфа дельта т. Альфа дельта т. Қалай пропорционал? Екеуі тура пропорционал. Сонда асқын өткізгіштік не дейді? Оның -273 деген температураға жеткізбей, материал уже не істемейді, электрон өткізбейді. Ток өткізбейді басқаша айтқанда. Келесі 8-ші есеп. Индукциясы B болатын бір текті магнит өрісінде зарядқа. Заряд дегеніміз қандай әріп? Q деген әріп. Күш әсер етеді. Заряд жылдамдығы мен индукция арасындағы бұрыш альфа болатын болса, оның жылдамдығы қандай? Егер заряд туралы айтатын болса, қандай формула бізде? Лоренц формуласы. Лоренц формуласы бізде QVB синус альфа. Бізге не керек? Оның жылдамдығы керек. Ал жылдамдығын табу үшін не істейміз? Лоренц күшін бөлеміз QB және синус альфаға. Бар ма ондай жауап бізде? F бөлінген QB синус альфа жауап бізде E болады. Дұрыс па? Сұрақтар бар ма? Не байқау болады? Сонда әрбір есепте, егер формуланы білмейтін болсаң, әрбір есеп саған шығару өте қиын болады. Ал формула білетін болсаң, не істей аласың? Есеп оңай шыға келеді. Келесі, 9-шы есеп. Резерфордтың атомның құрылысына берген тұжырымдамадан қайсысы дұрыс дейді. ДА дегеніміз атом диаметрі. ДЯ дегеніміз ядроның диаметрі. Ядроның сызбиренің суретке. Мынау менің ядром болса. Мынау менің ядром болса. Оның айналасындағы электрондардың несін сызбиренің? Электрондардың орбиталарын сызбиренің. Мынау электрондардың орбитасы. Мынау электронның орбитасы. Мынау электронның орбитасы. Ол жерде не түсінуге болады? Что жалпы, мынаның жалпы аты, жалпы аты. Жалпы аты атом. А мынаның аты, ішіндегісінің атында. Ол бізде ядро, ішкі жағы ядро. Сонда бұл жерден түсінуге болады. Қайсының диаметрі үлкен? Әрине, әрине, жалпы атомның диаметрі, ядроның диаметрінен көп есе үлкен. Сонда қай жауап болады бізде? Б деген жауап болады. Атомның диаметрі ядроның диаметрінен көп есе үлкен. Жауап бізде Б болады. Қалған жауаптарды қарап алсаңыздар болады, ол бізге сәйкес келмейді. Сонда ядроның заряды бізде не дейді? Бірден кіші дейді. Жоқ, ядроның заряды қандай бізде? Бірден кіші дейді. Ядроның заряды? Ядроның заряды бізде қандай? Положительный ғой, да? Так, мынау ше. Масса ядра бөлінген масса атома. Ол бірден үлкен бола ма не разве? Жоқ, бірден үлкен болмайды. Өйткені ішіндегісін жалпы бәріне бөлетін болсаң, бізде бірдің шамасында болады, бірақ бір болмайды. Ал мынау бізде керісінше, мына жауапқа, значит, болмайды автоматически. И Q ядро тең бір. А, Q атома тең бір жоқ. Атомның заряды бірге тең емес. Келесі есебіміз 10-шы есеп. Түзі сызықты қозғалған дененің координаты уақытқа байланысты бізде график берілген. Бізде сұрап жатыр 3 пен 4-ші секунд арасында олардың жылдамдығын проекциясы керек. Прямо оның бағыты керек. Өткені неге қараңыздар, жауаптарында не болып тұр? Минус бар, плюс бар. Значит, модулі жоқ, оның проекциясы керек. Қайда қозғала жатыр? Оңға ма, солға ма? Қарастырайық, смотрите, бөлек-бөлек. 1-ші секундта қайда тұр ол? Непонятно қайда тұр, бірақ где-то вот здесь вот. 2-ші секундта қайда тұр? Дәл солай білмейміз қайда тұрғанын. Бірақ 3-ші секундқа қарайтын болсаң, қайда тұр бізде? 120-да тұр. 4-ші секундта қайда тұр? 60-да тұр. 5-ші секундта дәл сол 60-да тұрады, ал 6-ші секундта уже 0-ге келеді. Енді бізге не керек? 3 пен 4-ші секунд. Мына жақты аламын. Так, еще раз. 3-ші секундта қайда еді? 120-да еді. Қайда келді 4-ші секундқа? 4-ші секундта 60-ға келді. Сонда бізге жылдамдық керек болатын болса, біз не істейміз? Дельта x бөлінген
дельта x бөлінген та дейміз. Дельта x дегенді типа s-тің орны. Қаншаға орын ауыстырды? 60-қа барды, қай жерден барды? 120-дан барды. Өткені дельта x-тің формуласы қандай? x минус x0 деп жаздым. Ал соңғысынан бастапқысын азайттым. Бөлемін қаншаға? 3 пен 4 секунд арасы ол 1 секунд. Сонда жауап менде минус 60 метр секундына. Сонда дене минус 60 пен кері бағытта кетіп бара жатыр. Жауап бізде Б болады. Сұрақтар бар ма? Сұраңыздар.